Түркиядағы сириялық босқындарға арналған екі лагерде қашқындар мен жергілікті полицейлер арасында қақтығыстар болды. Кей деректерге қарағанда тәртіпсіздіктер салдарынан екі адам қаза тапты. Түрік өкілдері ұсынып отырған мәліметке сай, Килис провинциясында тәртіп сақшылары қолдарына тас таяқ ұстаған босқындарды тарату үшін көз жасаурататын газ шашуға мәжбүр болды. Жанжалдардың шығу себебі лагерлердегі сириялықтарға азық-түлік, ауыз су мен ақшаның жетпеуі. Сонымен қатар босқындардың айтуынша, түрік полициясының оларға деген қарым-қатынасы Башар Асадтың әскерінен кем емес. Сондықтан кейбіреулері лагерден кетіп елдеріне оралған. Жалпы Түркия аумағында қазір 40 мыңнан астам сириялық босқын жүр.